Қазақстан жауапкершілігі шектеулі серіктес компаниясынан келіп отыр. Мына бізде Мұхаммадиев Ержан Мұратович, осы Гео-Қазақстан жауапкершілігі серіктесінің өкілі, және Қалиасқарова Дана Ержанқызы, бұл екі оқу маманы. Мына кісілер анау жылдықтарына алтын қазу туралы жаңағы барлау жұмыстарын жүргізіп жатқан, ары қарай да алдында бір келіп осындай жиналыс өткізгенбіз. Бүгінгі күнде тағы да келіп ары қарай жұмыстар не атқарылып жатыр сол туралы сіздерге мағлұмат берейік. Сәлеметсіздер ме, құрметті қонақтарымызға қатысушылар. Мен Global Knowledge Concept жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің өкілімін, Қарасқаладан. Мен бізде қоғамдалыда Геоқазақстан жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің Абай облысындағы бағыт учаскесінде қатты пайдалы қазбаларды іздеп бағалау жұмыстарының жоспары әсер етуге экологиялық рұқсат алу үшін құжаттар мен материалдар бойынша қоғамдық тыңдаулар өткізіледі. Қоғамдық тыңдаулар өткізу ережелері бойынша біз алдымен регламент бойынша осы тыңдаулардың хатшысын және төрағасын сайлау керекпіз. Хатшы ретінде өз кандидатымызға ал төраға ретінде осы акиматтың бас маманы Мұқаева Азат Серікқызыны ұсынамыз. Қарсылықтарыңыз болмаса онда қолдарыңызды көтеріп дауыс берулеріңізді сұраймыз. Қарсылықтар жоқ иә? Онда баяндамаға көшейік. Геоқазақстан жауапкершілігі шектеулі серіктестігі балықты учаскесінде қатты пайдалы қазбаларға зерттеу бағалау жұмыстарын жүргізу көзделеді. Жобаланған жұмыстар учаскесі Абай облысының Жарма және Аягөз аудандарында орналасқан. Жобаланатын жұмыстардың мақсаты коммерциялық қызықты кен орындарын ашуға перспективалы кен көріністерінің шегінен учаскелерді анықтау және контурлау қазақстан республикасының қорғайтын отырып қатты пайдалы қазбалар қорларын геологиялық экономикалық бағалау және есептеу болып табылады. Жұмыс барысында кенденіздің 16 мың негізгі азаматтары мен жағдайларын анықтау кендемелерін анықтау және олардың параметрлерінің морфологиясын іш құрылымын кенденіздің ауқымын және кендердің заттарын анықтау жоспарлануда. Қорлардың нұсқаулығы есептеу негізінде кен өнімдерінің сында деген белгіге отырып отырып бағалау комиссияларын құжатын әзірлеуі. Қойылған міндеттерді шешу жалпы мынандай жұмыс түрлерін орындауды көздейді. Дала алдындағы дайындық топогеологиялық жұмыстары, геофизикалық жұмыстары, іздестіру маршруттары, тау кен жұмыстары, іздестіру ұңғымаларын бағаналы бұрғылау жұмыстарына геологиялық қызмет көрсету, ұңғымалардағы гидрогеологиялық зерттеулер, тау кен қазбаларын толтыру және жерді қалпына келтіру, сынау жұмыстары, зертханалық талдамалық жұмыстар, камералдық жұмыстар. Атмосфералық ауаның жай күйіне әсерін бағалау. Атмосфералық ауа қоршаған ортаның негізгі мәні және маңызды компоненттерінің бірі болып табылады. Атмосфералық ауаны ластанудан қорғау ерекше орын алады. Осы бағалау жоспарларында көзделген геологиялық барлау жұмыстарының жүргізу кезеңінде 8 ұйымдастырылмаған көздер және атмосфералық ластаушы заттар шығарындыларының бір ұйымдастырылған көзі жүргізіледі. Осы сараптама объектісі үшін 2023-2026 жылдарға арналған өндірістік экологиялық бақылау бағдарламасына әзірленеді. Осы бағдарлама шеңберінде әсер ету аймағының шекарасында атмосфералық ауаны талдамалық зерттеу көзделген. Судың жай күйіне әсерін бағалау. Учаске аумағында су шаруашылық ауыл су және технологиялық қажеттілігіне пайдаланады. Далалық лагерьде ауыз сумен жабдықтау әкелетін бөтелкелері сумен жүзеге асырылатын болады. Бұрғылау жұмыстарын жүргізу барысында реагенттерді қолданбай жуу ерітінділері пайдаланады. Техникалық суды пайдалану шығындар болады. Жуу сұйықтығы тұндырғыштарда тұндырылады. Тазартылған су бұрғылау кезінде қайта пайдаланады. Бұрғылау жұмыстары су ағындарын су қорғау белдеулерінің етінен тыс жүргізіледі. Жоспар бойынша жұмыстар
аяқталғаннан кейін біз оған жерлерді қалпына келтіру жұмыстарын жүргізеді. Жер қойнауына әсерін бағалау. Геологиялық барлау жұмыстарын жүргізу кезінде қоршаған табиғи орта негізге әсерін мынадай объектілері. Бұрлау және тау кен жұмыстары жүргізілетін болады. Жер ресурстарын сақтау мақсатында құнарлық өсімді қабатын алып тастау және оны қойнауына жеке сақтау көзделеді. Жалпы геологиялық барлау жұмыстарын жүргізу кезінде жер қойнауын ұтымды және кешенді пайдалану жерге және қорғау саласындағы талаптар сақталған кезде жер қойнауына әсері орташа деп бағаланады. Өндіріс және тұтыну қалдықтарының қоршаған ортаға әсерін бағалау. Жұмыстарды жүргізу барысында қалдықтардың мынандай түрлері түзілетін болады. Персоналдың тіршілік әрекетінен қатты тұрмыстық қалдықтар, майланған шүберек және ағаш күлі. Бұл қалдықтарды жинау және уақытша сақтау арнайы бөлінген қатты негізден жабдықталған алаңда қақпағы бар арнайы контейнерлерде жүзеге асырылуы тиіс. Жинақталуына қарай барлық түзілетін қалдықтар шарт бойынша мамандырылған ұйымға беріледі. Жер ресурстары мен топыраққа әсерін бағалау. Жалпы алғанда шығарындылардың іргелес аумақтарын жер жамылғысына әсер етуін болжамды деңгейін рұқсат етілген деп бағалауға болады. Жүргізіліп жатқан жұмыстар аяқталғаннан кейін аумақты қалпына келтіру және абаттандыру жұмыстары жүргізілетін болады. Өсімдіктер мен жануарлар әлеміне әсерін беру бағалау. Ағаш өсімдіктері мен ірі бұталар тек құрт, тоқшара, балықты, үш биік өзендерінің аңғарында кездеседі. Олар көктерек, қайың, итмұрын, долана, қарағай және тағы басқа асфальтты топырақ жамылғысын көрсетілген. Жануарлар әлемі жұтан, қасқырлар, қояндар, түлкілер бар. Бауыр мен жолаушылардың жыландары муниципалитет ауылына байланысты аймақ қауіпсіз. Теріс әсерді азайту үшін жануарлар мен өсімдіктер әлемін қорғау жөніндегі іс шаралар орындау көзделген. Жобалық шешімдерді іске асыру кезінде ауданның жануарлар дүниесі мен өсімдік ресурстарын пайдалану көзделмейді. Жоспарланған қызметтің өсімдіктер мен жануарлар әлеміне әсер ету аймағын жұмыс жүргізетін учаскемен шектеледі. Жоспар бойынша жұмыстарын жүргізу Абай облысы бойынша облыстық орман шаруашылығы және жануарлар дүниесі аумақтық инспекциясы келісілді және қорытынды алынды. Әлеуметтік экономикалық ортаға әсерді бағалау. Жобаланатын объектінің өңірді әлеуметтік саласы әсерін талдау ауданның қолданыстағы инфрақұрылымына теріс жүктемесінің ұлғаюы болмайтынын көрсетеді. Барлауға байланысты жұмыстар бірқатар жұмыс орындарын құруға әкеледі. Осылайша жоспарланған жұмыстарды жүргізу өңір халқының әлеуметтік тұрмыстық инфрақұрылымына қажетсіз жүктеме туғызбайды. Сонымен қатар жұмыс күші мен тұрмыстық қызметтерге сұраныстың белгілі бір өсуі жергілікті халықты жұмыспен қамтылуына артуына оң әсер етеді. Баяндама бойынша сұрақтарым. Қазба байлықтарымыз енді не бар? Соны зерттеу жұмыстар. Оның да неше жыл болды? Оның жылда бастап Біз вообще басталған жоқ. Ол кезінде совет үкіметінің кезінде қазылған сол. Одан өзінің затратын өзі атқамайды деп тоқтатып тастаған. Жоқ, ол жақта басқа компаниялар да бар. Ол басқа компаниялар. Ана жол сізді бірер күн келіп шаруа қызметі түсіп келіп енді екінші рет одан кейін осы биыл басталып осы келесі жылы алады. Иә, мына кісілер әлі топырақты тартып соны құрам тексеріп жүр. Құрам тексеріп жүр. Сұрақтар бар ма? Касудасын
Өзің компания болып сен? Жоқ, жоқ. Шәхси компания, жекешелігін сорып серіктестік. Ол енді ол жер біздің округтің аймағында ғой. Не осы округ? Біз портекін біз қойдық. Егер нетсе деген. Не ол алтын қырмейді, бұл ғой, жеті жұмыстар біткеннен кейін, ары қарай өзі дамытшы жасап, оған соған дейін жеті көріп қалып тұрған соң. Дамытшы бар екен, точно болып тұрмаса ба? Бұрын сәбетік күндесі деген нәрсе қазіргі зерттеу жұмыста сосын жұмыс қанша неме бар бастауға немеге компанияға неме беріп жүр ғой результаттары қандай қандай неме бар сондай мемлекетке сондай есеп бересіздер ма ау мемлекетке есеп бересіздер ма мен мемлекеттің бағалы несін ғой сұрақтар болмаса онда қоғам тыңдаулар қорытындылаймыз. Осы гео Қазақстан жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің Абай облысында бақ учаскесінде қатты пайдалы қазбаларды іздеу бағалау жұмыстарының жоспарына әсер ету экологиялық сапалы құжаттар мен материалдар жобаны жүзеге асыру үшін кім қарсы емес, кім қарсы дауыс бере салатынбергеніңіз сұраймыз қолдауыңызды көтеріп кім қарсы емес? Қарсылықтар. Бәрі жоқ. Онда қоғам тыңдаулар жатты деп есептейміз.